вот ауылдан шыққан адамдар мықты болады ғы, ауылдан шыққан дизайнерлер ауылдан шыққан талантты жастарды сіз қолдайсыз ба бі? сол бір естеліктер үшін Ө, шынымда шынымды айтайын прям мен прям басқа дизайнерлер деп айта алмаймын өйткені мен былай ойлаймын білесіз бе бі, қазір өмірде осындай адамдар бар менің апам орынбасар апам айтатын садақаңды өзіңнен баста Үғи. бергенде былай бер былай бере салма деп ал қазір например өте көп адамдар ә, сол м ә, садақалықты көмекті бизнес маркетингке айнал, айналдырып тастаған білесіз ғой иә бәріне жар салып дейсіз ғой өзі өзі әлі өзінің ыыы ә, анандай қиыншылықтарын жаппаған уже әлде шығып уже айтып атады давайте благотворительность ана жаққа жасаймыз мына жаққа көмектесейік деген адамдарға мен былай қарап қалам да ойланып қалам. не үшін ол оны жасапватыр деп өйткені негізі адам садақасын өзінен бастайды Ү -ү. сен бірінші өзіңнің өміріңді дұрыстап ал балаларының ата аналарды да мысалы бір өзің бір бір жақсы бір неге жеткеннен кейін сен мен көмектесе мен енді әрине үндемей көмектесем мхм а мысалы вот қазақтарда сондай бір жақсы не бар ғой ы салт дәстүр мысалы кіндік бала дейді да вот это тоже парыз вот менің папам мен мамамның мысалы кіндік баласы бар Асем деген Қүхі. сол асемнің екі а, несі кетіп қалған осы өмірден папасы да жоқ мамасы да жоқ вот сол қыз мысалы менің сестренкам ретінде да мен оған көмектесіп тұрамын тағы бір нәрсе бар көп әйелдер особенно біздің маған келеді ғой ол әйелдің небір бизнестері бар ол ана інілерінің үйлерін құрған ана сестренкаларына машина берген мыналарға патер құрған үй құрған бәріне жағдайын жасап тастаған ал өзі өзіне ақша қимайды мысалы сондай әйелдер маған келгенде мен тура немножко ұрсып тастаймын да мысалы қызына әдемі көйлек заказ береді өзіне бермейді аяп тұрады мен айтамын сіз неғып аяйсыз өзіңізге сіз сондай керемет әйелсіз сіз қаншама бәріне керемет бәрін жағдайын жасадыңыз өзіңізге жасамайсыз ба дегенде иә өмір өтіп ғой әдем әйелдің әдемілігі енді ең мықты бір отыздан бір қырық бес жасқа дейін сондай бір керемет бір кезең иә кезең болады ғой сол уақытты өткізіп тастамай дегендей аямай иә өзінен аямай ә өзінен, өзінен аямай. сондай бір болған бол, ә, болатын әйелдерге өте ризамын өйткені олар қазір мысалы маған қарап ә, өздері мықты кәсіпкерлер иә олар мен айта алмаймын мен коуч деп жоқ мен анандай коч деп айтқым кемейді өйткені менің ең бірінші мақсатым ол әйелдерді күйеулерін адамдарды әдемі қылуға ал әдемілік ол деген сенің ішкі дүниең және сенің сыртқы дүниең сәйкес бір біріне үйлесімде болу керек сондай мақсатта мен өзімнің сондай жолымды білем Үху. и маған өте ұнайды адам адаммен дейді және де әр әйел басқа әйелді жақсы көріп тұру керек сонда саған да келеді ол демек ә, жалпы сіз өзіңізді бірінші орынға қоясыз қою керек өйткені қоймасаң ыыы ә, қалай айтсам вот садақаңды өзіңнен баста деген осы қой? енді жаңа өзіңнен баста өзіңді жақсы көр өзіңнен аяма деп жатырсыз ғой бағана өзіңіз сөздің арасында екі рет тұрмысқа шықтым деп айта қалдыңыз иә неге сіздің некелеріңіз сәтсіз болды ол сізге байланысты ма әлде бұрынғы жолдастарыңызға байланысты ма өйткені сіз әдемісіз толысқан тұлғасыз кәсібіңіз бар мәселе неде Мәселе. мәселе ал енді ең қызығы басталды деп мен қызғанышта ма әлде мойындамауда ма мойынсұнуда ма емес пе неде өйткені мен құдай емеспін да? <laughs> мен идеал емеспін иә мен адаммын осы өмірде мысалы саған маған мына жағынан көп берді а мына жағынан ондай көп емес иә сәл көп емес берді <laughs> енді оның бәрін біз а, туылған заманнан енді ана бітеді өмір бітетін заманға дейін соның бәрін ақырында түсінуіміз керек та да? қай жерде қалай дұрыс жасау керек а может мына жерде біз мысалы өзімізге қараймыз ғой вот так ә, айнаға а кажется бүгін шашымды бояу керек например да или спортқа бару керек да біз анандай вывод жасаймыз ғой ойлаймыз ғой а мен сұлу болуым үшін ақылды болуым үшін не жасау керек кітап мынандай кітап оқу керек мынандай спортқа бару керек дегендей иә менде сондай нәрсе ә, тұрмыстықтан мен айта алмаймын тек жаманшылық болды деп жоқ әрине жақсы нәрселер де болды бірақ ә, айтады ғой өмір өзен ә, және де кездескен адамдар бір бірімен енді до да последнего до да конца не обязательно же болуға <laughs> бывает анандай бір мұғалім ретінде келетін адамдар иә yeah. ыыы ә, әрине өмір мынандай ғой схема сияқты иә бірде былай болып қалады бірде былай бірақ мен ең бірінші алладан тілейтін денсаулық бер сабырлық бер және даналық бер ал даналық соның бәрі қалай келеді мынандай адам адаммен мхм ыыы өйткені адаммен сөйлескенде ыыы вот мысалы мен сізбен сөйлесіп отырмын да мен сізді зерттеп отырамын а қызықсыз сіз адам ретінде сізге мен қызықпын Үстіп-үстіп адамдың өмірі сөйтіп сөйтіп келеді ғой негізі